Армысыздар эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Әр бала ақысыз түрде мектепке дейінгі білім алуға құқылы десек те соңғы кездері ата-аналар бала бақшадағы орындардың жетіспеушілігімен арпалысып келеді. Елімізде тамыздың 14-ті құрылысшылар күні. Мереке қарсаңында облыс әкімінің міндетін атқарушы Асылбек Дүйсебаев салтанатты жиын өткізді. Қарағанды билігі Федоровка су қоймасын қалпына келтіруді қолға алды. Шенеуніктер жақын арада мұнда жағажай жасауды көздеп отыр. Әр бала ақысыз түрде мектепке дейінгі білім алуға құқылы. Десек те соңғы кездері ата-аналар бала бақшадағы орындардың жетіспеушілігімен арпалысып келеді. Қарағандылық Серік Нығметов өз баласы мемлекеттік бала бақшаға жанжал арқылы әрен тұрғызды. Білім беру басқармасындағылар азаматты балаңыз бала бақшаға уақытында барады деп сендірген. Алайда бір айдан кейін Серік өз баласының аты-жөні тізімде жоқ екендігін анықтайды. Жыл сайын көктем мен жаз айларында қалалық білім бөлімінің дәлізі ашынған ата-аналардың арыз шағымына толы болады. Серік Нығметов те солардың бірі болды. 3 жыл бұрын Серіктің қызы дүниеге келді. Отбасылық кеңестің күн тәртібінде бала қай бала бақшаға және қашан барады деген сұрақ туындады. Отағасы ұзаққа созбай бала туа салысымен оны кезекке қойып қойған. Дегенмен баласы бала бақшаға уақытында бармады. Поставил 3 года назад ребенка своего. Баламды 3 жыл бұрын бала бақша кезегіне қойдым. Ақпан айында қалалық білім бөліміне ешқайда көшіп кетпегендігіміз жайында ескертіп, баламыз осы жылы бала бақшаға баратынын айттық. Бөлім мамандар менің қызым кезекте 59-шы болып тұрғандығын айтты. 1 маусым күні бала бақшаға шақырамыз деп уәде берді. Ал мамыр айының басында білім бөлімінің сайтында менің баламның ол тізімнен алынып тасталғанын көрдім. Атаның не болғандығын анықтап, қалалық білім бөлімінің басшысы Дулат Жекебаевқа барады. Шенеунік азаматтың баласының орнына жеңілдікке ие әскери қызметкерлер мүгедектер мен әлеуметтік осал топтардың балалары алынғандығын түсіндірген. Алайда қабылданған балалардың тізімін тексеріп көрген Серік Нығметов қатты таңғалған. На сайте написано, что такого-такого года. Мен Жекебаевқа өз баламның және басқа да бүлдіршіндердің құқығын қорғау үшін тағы бардым. Себебі біздің балаларымыздың орнына қабылданғандардың жасы 3-ке де толмаған. Ал шенеунік болса, түк істей алмайтындығын айтып, тізім жасалды, кімге барсаң онда бар, прокуратураға барсаң да мейлің деп дөрекілік көрсетті. Серік прокуратураға шағым түсірді. Өз кезеңінде құзырлы орган қалалық білім бөлімінің жұмысынан заң бұзушылықтар анықтады. По результатам рассмотрения и обращения прокуратуры. Азаматтың арызы бойынша прокуратура мамандары тексеру жүргізді. Нәтижесінде қалалық білім бөлімінің балалар тізімін құруда бірнеше кемшіліктер жібергендігі анықталды. Бүгінде қолжетімді мектепке дейінгі білім беру бағдарламасының орындалысы тексеріліп жатыр. Сондай-ақ мәселені шешуге мемлекеттік қызмет департаментінің жанынан құрылған әдеп кеңесі де атсалысуда. Алайда олар қызметтік тексеріс өтіп жатқандықтан арнамызға сұхбат беруден бас тартты. Ал бұл Серік Нығметовтің баласы баруы тиіс болған балабақша. Маусым айының басында мұнда 75 бала қабылданған. Мекеме басшысы Серік Нығметовтің баласы кез келген жағдайда балабақшаға қабылданатынын айтты. Себебі 1 маусым айынан бастап 42-ке дейін қосымша өтініштер қабылданып жатыр. Яғни бұл уақытта үлкен топтар балабақшамен қоштасып, орнына кішкентай топтарға қабылдау жүргізіледі. Айта кетейік, балабақшаға алғашқы кезекте қабылданған балалар бүгінде 3 жасқа толған. Дети принимаются на 2016-2017 учебный год согласно списку комплектования городского отдела образования. Охват детей 2013 года рождения 65. На сегодняшний день все группы у нас укомплектованы. 65 детей 2013 года рождения, из них 13 детей – льготники. Дети-льготники зачисляются на основании приказа МОН-РК от 21 января 2016 года за номером 58. Дети-льготники. Директордың сөзінше бала бақша бүлдіршіндерге орын ұсыну бойынша ғана сұраныс беретіндігін айтады. Ал тізімді білім бөліміндегілер құрайды. Мамандар бұл жағдайда стандартқа сәйкес әрекет еткен. При направлении детей учитываются еще дети льготной категории.
В стандарте оказания государственных услуг эти дети указаны, что на право предоставления первоочередного места имеют дети из многодетных семей, дети военнослужащих, дети, находящиеся под опекой. То есть этот документ общедоступен, и тоже все родители могут с ним ознакомиться. То есть при предоставлении мест детям 13 года рождения в первую очередь направляются все дети льготной категории, обозначенные в очереди. То есть они могут даже стоять в конце очереди, но мы им обязаны предоставить место в первую очередь. Жыл сайын Карагандыда мындаган нәрсе дүниеге келеді. Бала туу көрсеткішімен қатар балалар бақшасына кезекте өсуде. Мамандар баланың туу туралы куәлігін алғаннан бастап кезекке тұру керектігін ескертеді. Бүгінде Серік Нығметовтің қызы бала бақшаға қабылданды, бірақ біраз жүйге жұқарып уақыт жоғалтылды. Елімізде 14-ші тамыз құрылысшылар күні. Мереке қарсаңында облыс әкімінің міндетін атқарушы Асылбек Дүйсебаев салтанатты жиын өткізді. Өңірімізде көкке бой көтерген ғимараттар мен жол құрылысында жүрген жандардың еңбегі зор. Шара аясында аймағымызда құрылысқа еңбегі сіңген мамандар марапатталды. Қара жұмыстың ешқайсысы оңай емес. Соның ішінде ең ауыр еңбектің бірі құрылыс жұмыстары. Бүгінде өңірде елбасының тапсырмасымен нұрлы жол, жол картасы 2020 және басқа да бағдарламалар бойынша түрлі жұмыстар атқарылуда. Салтанатты жиын барысында қаламызды көріктендіруге атсалысқан шеберлер министрліктің үздік құрылысшы деген мадақтамасымен марапатталды. И, естественно, это заслуженная награда, потому что люди действительно самоотверженно трудятся на стройках. Это как пелось в одной песне: наша служба и опасная, и трудная. Можно сказать, что строительная работа – это тоже достаточно опасная, сложная работа. И то, что здесь трудятся люди – это уже подвиг. Ағымдағы жылы 37 әлеуметтік нысандардың кейбірі салынып, кейбіріне қайта жөндеу жұмыстары жасалған. Оның ішінде биыл 4 мектеп, 2 балабақша, 27 ауылдық дәрігерлік амбулатория қолданысқа берілмек. Соңғы 7 айда 180 шаршы метрден астам тұрғын үйлер салынған. Сонымен қатар орталық пен оңтүстік шығыстың арасындағы транспорттық дәліз бен Астана, Қарағанды және Балқаш-Алматы жолдарына қайта жөндеу жұмыстары атқарылуда. Міне сіздерді, ардагерлерді, құрылысшыларды, жол жөндеушілерді жинап отырмыз. Сіздердің жасап жатқан ерен еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Қаламызды, аймағымызды абаттандырып, жақсы жетістіктерге жете берулеріңізге тілектеспін. Асылбек Дүйсебаев жиын соңында құрылыс жұмыстары ауыр әрі жауапты екендігін, ол нысандар қаншама жыл халыққа қызмет көрсететінін де тілге тиек етті. Сондай-ақ аймағымызды көркейту құрылысшылардың қолында екенін де баса айтты. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қаламызда жасыл технологияны дамыту және тарату орталығы ашылды. Қарағанды агротехникалық колледжінде іске қосылған органикалық ауыл шаруашылығын дамыту орталығында осы салаға қызығушылық танытқан кез келген азамат білім алады. Мамандар жаңа технология арқылы жылу мен жарықты, суды үнемдеп, қалдықтарды қайта өңдеу жұмыстарын жүргізуге болатындығын айтады. Бүгінде қаламызда жасыл технологияларды тарату орталығы ашылды. Орталықты ашудағы басты мақсат тиімді технологияларды қолданып, жасыл технология арқылы органикалық ауыл шаруашылығын дамыту болып табылады. Сонымен қатар еліміздегі кіші энергетика, энергия тиімді жылыту мен жарықтандыру, суды үнемдеу, туризм, қалдықтарды қайта өндіру және тағы да басқа бағыттарға үйрету жағы да қарастырылған. Орталықтың ашылу салтанатына Қарағанды облысының әкімінің орынбасары бастаған бір топ шенеунік қатысты. Біздің елімізде жасыл экономиканы жолында жаңа идеялар мен тың шешімдер қабылдауда. Осы орайда бүгінгі күні ашылып отырған бұл орталық тарату аймағы ғана емес, отандық экономиканың қозғаушы күшіне айналатын сенімдемін. Орталықта биылғы жылы 1000-ға жуық адам білім алады деп жоспарлануда. Қарағанды агротехникалық колледжінде ашылған орталыққа осы жаңа технологияға қызығушылық танытқан барлық адам теория, практика түрінде білім ала алады. Осы органикалық ауыл шаруашылығын дамыту орталығында білім алған әрбір азамат сертификат алып шығады.
Сол бойынша аталмыш технология арқылы жеке шағын бизнеспен айналыса алады. Бұл жобаға бюджеттен бір тиын ақша бөлінбейді. Бұл қоғамдық сондай не қоғамдық не инициатива Global халықаралық хатшылықтың бұл үлесінде біздің өзіміздің бір ниетіміз, көңіліміз бұл осы жобаға ешқандай бюджеттен ақша салынбайды. Осы жасыл технология, инновацияны технологияны дамытқан арқасында біз бюджеттен көп ақшасын сақтап қаламыз. Елімізде жасыл технологиялардың ұлттық академиясы атты алғаш орталық өткен жылдың 40-гінде Ақмола облысы Аршалы ауданы Арнасай ауылында ашылған болатын. Аталмыш орталықта бүгінгі таңда 20-дан аса жасыл технология енгізіліп, ауыл кәсіпкерлеріне арналған түрлі шаралар өткізіліп тұрады. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартай бірінші қараған телеарнасы. Ал Қарағанды билігі Федоровка су қоймасын қайта қалыпқа келтіруді қолға алды. Шенеуніктер жақын арада мұнда жағажай жасауды көздеп отыр. Бүгін әкімдіктегілер оңтүстік шығыс ықшам ауданын абаттандыру бойынша егжей-тегжейлі жоспарлау жобаларын бекітті. Толығырақ тілші тарқатсын. Федоровка су қоймасы шамамен 5 жылдан кейін дәл осындай болады деп күтілуде. Қарағандылық шенеуніктер жағажайдан бөлек мұнда балалардың демалысына арналған аттракциондардың да пайда болатынын айтады. Жаңа жобаға әлден көптеген кәсіпкерлер қызығушылық таныта бастапты. Жауаптылар тұрғындарды жазғы демалыс орнымен қамтамасыз етуге, бизнесмендер ақшаларын жұмсауға да дайын дейді. Тек су қорғау аймағында құрылыс жүргізуде бір қатар шектеулер бар екен. Водоохранная полоса. Аталған аймақта күрделі құрылыс жұмыстарын жүргізуге тыйым салынған. Бұл жерде тек жазғы демалысқа арналған орындарды ғана салуға болады. Мәселен, кафе, балаларға арналған әткеншектер сияқты. Сондай-ақ биліктегілер жұмыстарды жақын арада бастауды жоспарлап отырғандарын айтады. Сөздерінше 8 гектар жерді Қарағанды саябақтар мен гүлзарлар басқармасына беріліп, тағы 5 жер телімі аукционға қойылады екен. Өте тамаша жер. Біздің Қарағанды демалатын келетін қонақтар осындай участкаларды қазір аукционға береміз. Бұл проект қой ма бәрінде? Содан кейін инженерлік инфраструктура, жолды саламыз үкімет деген. Содан кейін 8,5 гектарды кімге бердік? Тыңғылықты жобаның құжаттарын дайындауға атқамінерлер көп уақыт жұмсағандарын айтады. Бірақ қазіргі кезде қажетті қағаздар сақадай сай екен. Ендігі кезек бизнесмендер де дейді қаланың сәулетшілері. Мирамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандының жолдары жақсы. Халық қалаулылары мен қоғамдық белсенділер арнайы ұйымдастырылған рейд барысында осындай мәлімдеме жасады. Партиялық бақылау комиссия сарапшыларының сөзінше, мердігерлер жұмысын сапалы атқарып, мерзімге сай аяқтаған. Шынымен де солай ма? Бұл сұрақтың жауабы келесі сюжетте. Рабочих мало. Вот я прошлый раз даже видела в пятницу. Какое количество рабочих у вас? Жөндеу жұмыстарының сапасын партиялық бақылау комиссиясы бағалайды. Аталмыш комиссияның басшысы Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы төрағасының орынбасары Қадиша Оспанова. Партия мүшелері үш жол бөлігін қарап шықты. Алдымен Ленин көшесінен бастап Паспелов көшесіне дейін жүріп өтті. Мердігер мекеме өкілдерімен сөйлесті. Жұмысқа жауапты Аградор фирмасы директорының орынбасары Юрий Мальчушкин мұндағы қайта қалпына келтіру шаралары қазан айының соңына дейін аяқталады деп сендірді. У нас уже полностью закончен участок. Бүгінгі таңда Бейбітшілік гүлзарынан бастап Паспелов көшесіне дейінгі жол бөлігін жөндеу жұмыстары толығымен аяқталды. Бұл жерде Астана-Алматы қалаларындағы тәжірибеге енгізілген жол төсеу технологиясы пайдаланылды. Алдағы уақытта аталмыш тәсілдің тиімді тұстарын көрсететін боламыз. Мердігер мекеме өкілі жаңа жол төсеніші Қазақстанда жасалғандығын да тілге тиек етті. Фирма жұмыскерлері мұнда асфальт төсеп қана қоймай, жол жиектері мен жарық бағандарын орнатып, белгі жолақтарын да салатын болады. Ал Ленин кинотеатрының алдындағы жол бөлігі биылда жөндеуге жабылатын болды. Мұндағы жұмыс қыркүйек айы бойына жалғасады деп жоспарланып отыр. Бұдан кейін комиссия мүшелері республика даңғылында орнатылған жаңа жылу желілерінің дайындығын тексерді. На данном участке идет реализация программы «Нұрлы жол», замена теплосети. В целом теплосеть у нас...
Бул бөлүктө Нурлы жол бағдарламасы аясында жылуу жерлери айырбасталып жатыр. Бүгүнкү таңда құбыр төсөө жумыстары аякталды. Нысан жолду төсөө кайта көмүш арасынан кийин орташа деңгээлде жөндөө жумусуна жоопту мердигер мекеме асфальт төсөйтүн болады. Даңгыл 20 тамыз күнү ашылады. Мунда 76 метр құбыр айырбасталады. Шаһар әкиминин орун басары жылуу трассасы жана технологиялар боюнча төселгендигин айтады. Бул құбырларда отандык өнүм. Айта кетерлиги, аталмыш аймактын құбырлары соңғы рет осыдан 35 жыл бурун жаңартылган экен. На века не на века, но гарантия 10 лет это минимум. Ал Язев көшесінің жолын мердігерлер бүгін ашамыз деп уәде берді. Дегенмен белгі жолақтары асфальт төселгеннен кейін ғана салынады. Сол себепті де қоғамдық көлік аталмыш көшеге шамамен 2 аптадан кейін ғана қатынайтын болады. Мұнда 9 суағар орнатылған. Жолдың ені кеңейіп, көлік тұрақтары мен автобус аялдайтын қалташалар да қарастырылған. Комиссия мүшелері атқарылған жұмыстан кемшілік таппады. Жұмыстардың бәрі жоспарға сай дұрыс жүргізіліп жатыр. Біз оны өзімізді тексеріп, мынау жаңағы депутаттар бар, мәслихаттың депутаттары бар, барлығы бірге тексеріп, жаңағы барлық қағаздарын көтеріп, осыны қарадық. Негізінде барлық жұмыстар осы кесте бойынша, белгіленген кесте бойынша жүріп жатыр. Ақша осы облыстық бюджеттен жаңағы нұрлы жол бағдарламасы бойынша ақшалар уақытында бөлініп беріліп жатыр. Ал облыс әкімінің міндетін атқарушы Асылбек Дүйсебаев болса, аталмыш жұмыста олқылықтар тапқан болатын. Күні кеше ғана шенеунік қала әкімдігі мен жол жөндеу мекемелерінің жұмысын сынға алды. Тұрғындардың арыз өтініші бойынша жауаптыларға тапсырмалар жүктеді. Сондай-ақ биыл жөнделген жолдар ұзақ мерзім қызмет ету керектігін тапсырып, сапаны да өзі қадағалайтындығын ескертті. Никаких новых дорог. Алмас Мусабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал тамыздың 14-де мемлекеттік кірістер департаменті бұрынғы салық басқармасының мерекесі. 2 жыл бұрын аталмыш органның жұмыстарына біршама өзгерістер мен толықтырулар енгізілген. Мереке қарсаңында сала басшылары еңбек сіңірген мамандарды марапаттап, ұжымға министрлік пен облыс басшылығының құттықтауларын да жеткізді. Салық және кеден департаменттері мен қаржы полициясының бір орталыққа бағынғанына 2 жыл болды. Президент жарлыққа тамыздың 6-сында қол қойған. Бүгінде басқарманың жұмысы жүйелі ізге түскен. Нұрлан Әбеуов бұл салада 1996 жылдан бері еңбек етіп келеді. Еңбек жолын қаржы полициясында инспектор болып бастаған маман қазір департаменттің экономикалық қызмет бөлімін басқарады. Бүгін Іскержан министрліктің үздік маман деген мадақтамасымен марапатталды. Қуаныштымыз, еңбектің арқасы, жұмыс істеу керек. Әрқашан да жастар айтамыз, жұмыс істеңіздер. 21 жыл істеу деген дозу бір жерде қаржы полициясынан басталғанбыз. Марапат жақсы, мен 96 жылдан бері істеймін, 21 жылға кетті. Департамент жетекшісі ұжымның соңғы 7 айдағы жұмысына жоғары баға берді. Бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша мемлекеттік бюджетке 118 миллиард теңгеден астам қаржы түскен. Мекеме басшысы Азамат Ахметов қарамағындағыларды арнайы құттықтап өтті. Мереке қарсаңында барлық ардагерлер мен әріптестеріме зор денсаулық, мол бақыт және отбасыларыңызға амандық, тәуелсіз мемлекеттің игілігі жолындағы қызметтеріңізге жаңа табыстар тілеймін. Азамат Ахметов үздік әріптестерін алғыс хаттармен марапаттап, ардагерлерге естелік сыйлықтар тапсырды. Мемлекеттік кіріс департаментінің мейрамы концерттік бағдарламамен жалғасты. Жаңабек Наров, Төлеген Рашид, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, апта соңына арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42046 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.